Отандық бизнес өкілдер мен компаниялар су тасқыннан зардап шеккендерге белсенді қолдау көрсетіп жатыр. Ірі кәсіпкерлер мен компаниялар қайырымдылық қорлары арқылы техника, гуманитарлық және қаржылай көмек көрсетіліп келеді. Бүгінде қайырымдылық қорына түскен жалпы қаражат көлемі 190 миллиард теңгеден асты. Бөлінген қаражат инфрақұрылымды қалпына келтіруге және әлеуметтік нысандарды, оның ішінде балабақшаларды, мектептерді, ауруханаларды, сондай-ақ тұрғын үйлерді салуға бағытталады.